саламатсыздар оқушылар. Қалай, жағдайларыңыз жақсы ма? ұбт-ға дайындығыңыз жақсы ма? ұбт-ның тесті бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Ал есептер бойынша түсінген сұрақтарыңыз болса, сұраңыздар. Қалеген уақытта жауап береміз сіздерге. Қосымша сабаққа қатысыңыздар толық. ұбт, бірінші орында ұбт тұр. Ал бүгінгі өтетін тақырыбымыз анық интеграл және Ньютон-Лейбниц формуласы деген. Осы бүгінгі сабақтың мақсаты анық интегралдың есептеуді үйрену, анық интеграл, Ньютон-Лейбниц формуласын үйрену. Осы мақсатымыз осы. Бүгінгі сабақтың мақсаты осы. Яғни өткен сабақта біздер анық емес интегралдарды өттік, анық емес интегралдарды өттік. Яғни анық емес интегралдар, интеграл f от x dx. Мына интегралдар деген анық емес интеграл деп айтады. Ал анық интеграл деген қалай болады екен? Адам v-ға дейін. Яғни бұдан былай оқимыз. Қараңдар оқушылар. Интеграл адам v-ға дейін подо x f от x. Яғни бұл не деген сөз? Интеграл адам v-ға дейін есептеледі, x өзгерушісі бойынша f от x функциясынан деген сөз. Көрдіңдер ме? Яғни бүгінгі тақырыбымыз осындай интегралдарды есептеу екен. Енді қазір сіздерге видео дайындап келдім. Қазір барлық теориялық материал түсіндіреміз. Бүгінгі сақырттардың негізгі мазмұн міне мынау екен. Негізгі мазмұн міне мынау екен. f от x адам v-ға дейін тең f от v минус f от a. Міне бүгінгі тақырыбымыздың негізгі мазмұны міне осы формула. Яғни Ньютон-Лейбниц формуласы. Біздердің бүгінгі әкеліп тұрғанымызда. Қазір кішкене жаңа тақырыбымыздың осы екен да, өтіледі. Кеше өткен сабақта үйге тасыма берген, үйге тасымалар кім орындады екен? Осында анық емес интегралдарын жаттап келу керек, анық емес интегралды есептеу керек. Кім дайындап келсін? Кел қанша? Дәртен тақырып. Оқушылар, үйге тасыманы әрқашан өз уақытында орындаңыздар. Жақсы болсын. Жарайсың. Ал кәне, формул жаттадың ба? Жазып берем. Болады, жарайсың. Мына қарай. Үш формуланы дұрыс жазды. Мына жерде бір кішкене қателік етіп қалып, мына жерде плюссіз жазып қойған керек, қалған бәрі дұрыс. Жарайсың. Осындай, бұл қаншайым осындай оқысам, мен саған жақсы болып қойып. Жарайсың, отыр. Ал, тағы бір тасыма үйде тасыма орындап келгені бар ма? Кім орындап кетті ал үйде тасыма? Кел. Жарайсың. Ал формула жаттадың ба? Жазып көр формула. Оқушылар, осы негізгі интегралдау формулаларын жатқа білуіңіз керек. Көбейту кестесі қандай болса, дәл сондай сендер мұны жаттап алуыңыз керек. Сол кезде сендер ертең ұбт-да осы интеграл есебі бойынша түскен есептерді қиналмай шығарасыңдар. Көрдіңдер ме?
болады. Бұны сізде не я? Кішкене мына жерде теңдік болу керек, да? Теңдік қойып жібер. Мына өшіп тастам мынаны. Ой, дұрыстап деймін өшкесін. Мына теңдікті өшіп тастам. Мына жерге теңдік қойып жібер. Ендеп бірдеңе болса. Жарайсың. Сен енді сен бір қанағаттанардың сен білің болады. Жарайсың. Ой, қане оқушылар үшінші. Кім ұйқытасылардың бір кері бар бақта? Қолыз көтереді. Кім кері? Кім ұрынады кетті? Оқушылар ұйқытасыларын орындау керек. Қазір 45 минут сабақ өтсек, сендер үйге барып 3 сағат оқуымыз керек. Білесіңдер ме? Сонда ғана білім болады. Болмаса білім болмайды оқушылар. Кәне, кел. Жарайды. Ондай болса, қазір бүгін үйге тапсырманы, тыншы. Бүгін үйге тапсырманы 2 адам орындап келген екен. Өте жақсы. Осылай қылып, формуланы толық жаттаңыздар. Келесі сағатта әрқашан осы интеграл есебін шығарған кезде мен сол кестедегі формуланы сұраймын сендерден. Естосыңдар ма? Әрқашан. Сендер сол формула жаттап білуіміз керек. Жарайды. Енді бүгін өткендегі, яғни анық емес интегралды есептеу, яғни қисық трапецияның ауданын табу формулалары негізгі түсініктері бойынша есептерді түсінген болсаңдар, енді жаңа тақырып өтеміз. Бүгінгі тақырыбымыз жаңа айттым сендерге, жаңа тақырып анық интеграл деген. Бүгінгі тақырыбымыз анық интеграл. Енді жаңа тақырыпты өтерде оқушылар. Осылай топқа бөлінген кезінде әр топтың өзінің аты бар ғой, ә? Сіздерде? Капитан кім? Кім аты? Сенсіз ба? Сенсіз. Ал екінші топ. Аты қандай сенің? Косинсы, жарайды. Ал сіздер сразу кім? Капитан. Тұрбай. Өзінің топтың аты генерал. Ал енді оқушылар, қазір мен жаңа тақырыпқа кетіп жатырмыз, иә? Қазір міне осы ертең келесі сағатта міне осы формула жаттап келді, жарай ма? Осы формула жаттап келді. Қазір теориялық материалдың баяндалуын сіздерге дайын видео бар, соны бір тыңдап жіберіңдер. Сәлем достар, бүгін біздің қарастыратын тақырыбымыз анықталған интеграл және оның қасиеттері. Біз алдыңғы сабақта қисық трапецияның аудан формасын ескертейікші. Аудан формасы бізде S тең берілген функцияның алғашқы функцияның оның мәнінен азайтатынымыз f a-ның мәні. Қисық трапецияның аудан формасын ескертсек, енді анықтамаға тоқталайық. Y-тен f от x функциясы берілсін. Мұндағы x кез келген a-ғы аралығынан алынған мәні болсын. Олай болса, бұл мәнінен a мәнінің айырмасының мәнін осы a және b кесіндісіндегі f от x функциясының анықталған интеграл деп атайды. Оны біз былай бере жазамыз. Интеграл a-дан b-ға дейін f от x dx. Оқылуы a-дан b-ға дейін f от x dx деп оқылады. Мұндағы a мен b интегралдаудың шектері. A төменгі шегі болса, b жоғарғы шегі. Ал f от x осы интеграл таңбасының астындағы функция болып табылады. Ал бізде алдыңғы сабақта ауданның есептеу формуласы бойынша a-дан b-ға дейін f от x dx бізде осы берілген f от x функциясынан алғашқы функциясын тауып, жоғарғы шектен төменгі шектің мәнін азайтатын болса, онда осы анықталған интегралымыз бізге алғашқы тақырыптағы ауданға тең екенін оңай көруге болады. Осы формуланы Ньютон-Лейбниц формуласы деп атайды. Ал олар осы айырманы қысқаша былай жазған. Сонда бізде анықталған интеграл a-дан b-ға дейін f от x dx
интеграл астындағы функцияның алғашқы функциясы f от x. Қысқаша осы түрде жазылады. Бірінші кезек алғашқы функциядағы айнымалы x-тің орнына оның мәні және азайтылады. Сол функцияға x-тің орнына a-ның мәнін қойып жазамыз. Енді осы анықталған интегралдың қасиеттеріне тоқталайық. Бірінші қасиеті. Берілген интегралдың шектерін ауыстыратын болса, яғни төменгі шегі мен жоғарғы шегін ауыстырсақ, онда интегралдың алдынан қарама-қарсы таңба шығады. Яғни минус төменгі шегі мен жоғарғы шегін орнына ауыстырамыз, бұдан a-ға дейін болып. Осы теңдік орындалады. Бұл бізде бірінші қасиеті. Екінші қасиетін қарастырамыз. Егер төменгі шегі мен жоғарғы шектері тең болса, яғни интеграл a-дан a-ға тең болса, онда f от x dx тең болады 0-ге. Оны өздеріңіз дәлелдеп көріңіздер, яғни берілген функцияның алғашқы функциясын табасыздар, және жоғарғы шекті қойып, төменгі шектің мәні екеуін біріне-бірін азайтасыздар. Осы теңдік орындалады. Келесі үшінші қасиеті. Кез келген а бүкесіміздің арасында тағы да бір с мәні табылатын болса, яғни с-ның мәні a-дан үлкен, бірақ b-дан кіші болса, онда келесі берілген интегралды a-дан b-ға дейін f от x dx интегралын біз екі интегралға бөліп жаза аламыз. Яғни бірінші интегралымыздан басы a-дан s-ға дейін f от x dx қосылған интеграл с-дан b-ға дейін f от x dx. Яғни кез келген интегралды бірнеше қосылыштар түрінде жаза аламыз деген сөз. Төртінші қасиетін қарастырайық. Төртінші қасиеті бізде бұл жерде интеграл таңбасының астында екі функцияның қосындысы болсын. a-дан b-ға дейін f от x қосылған g от x. Жақшаны жағамыз және t от x бар. Бұнда интегралда қосылғыштарды ашып, жеке-жеке әр функциядан ал интеграл алғанымызға тең. Интеграл a-дан b-ға дейін f от x dx қосылған интеграл a-дан b-ға дейін g от x dx-ға. Тағы да төртінші қасиет бар. Осы төртінші қасиеттің ішінде егер интеграл таңбасының алдында берілген функция кез келген k санына көбейтілетін болса, f от x dx, онда тұрақты k-ны интеграл таңбасының алдына шығаруға болады. f от a-дан b-ға дейін f от x dx-ға тең. Енді келесі соңғы бесінші қасиетін қарастырайық. Егер берілген функция f от x функциямыз үлкеніне тең 0 болатын болса, онда интеграл a-дан b-ға дейін f от x dx оның да мәні үлкеніне тең 0 болады. Келесі сабақта осы қасиеттердің барлығын қолданып есептер шығаратын боламыз. Қасиеттер, яғни жаңа біз көрсетті f от x плюс g от x де ол жерде қосу емес, азайту болса да, егер f от x мен g от x болса да осы формула дұрыс болады. Көрдіңдер ме? Ол тек біреуін көрсетті. Қосу деп жазды, егер плюс-минус деп жазсаңыз да болады. Яғни қосу болған жағдайда, азайту болған жағдайда қасиет орын болады. Көрдіңдер ме? Орын. Жарайды. Енді қазір осы өтілген тақырып бойынша есеп шығарайық. Қай жерде түсінбеді? Қай жаңа осы айтылған жаңа ана интегралды жаздық, негізгі формуласы, оның қасиеттері жаздық. Қай жерде түсінбеді? Сұрақтарыңыз бар ма оқушылар? Сұраңыздар. Ұялмады. Сұрақ жоқ па? Егер сұрақ жоқ болса, материалдарға толық түсіну болсаңдар, онда есеп шығарайық. Есеп шығарайық. Берік суреттерді айтамын. Келесі. Кәне. Есеп қарасы. Кітаптарыңызды ашыңдар, қолыңызды ашыңдар. 37-ші парақта 4-те бірдің есеп бар екен, ол біріншісі. Кәне, кім шығады? Демек, бұл есеп шығару үшін не істеу керек екен? Оқушылар. Бәрін дәптерге жазыңдар. Кәне, топ болып жұмыс істеңдер, бірінші интеграл шығарыңдар. Кім есепті шығарса, қолын көтеріңіз.
есеп шығарып, сабаққа актив қатынасқан оқушыларды бағалаймыз. Жақсы бағалаймыз. Жазыңыздар. Бірінші интеграл. Тек қарапайым интеграл дейді. Яғни бұл жерде не тақырыпта жазылған формуланы пайдаланып, яғни өткен сағатта өтілген, яғни өткен үш беттегі формуланы пайдаланып, есептейді екенбіз, қиын есептен шығады, иә? Синус тобында жарайсың. Атарбек кел. Шақырып кел. Жарайсың. Арғы жағын тақтаны пайдалана ғой, иә? Мынаны пайдалана ғой, соны пайдаланса, соны пайдалана ғой, иә? Ал, міне, кестелік интеграл пайдаланымызды шығара береміз. Міне формуланы пайдаланымыз дұрыс. Дұрыс. 2x'nin integrali x квадрат дұрыс. 3'ün integrali, мен мына қызым одан. 3'ün integrali 3x квадрат дұрыс. Жазар. Azaltу. Мен мына жер, мына жазып болды, көрді ме? Мен мына жазып болды. Мен мына мүйісті болды, мен мына жазып болды. Екінші. Больше, мына қара, балалар, болды ма жаз? Болды. Балалар, мына қара, мен есеп дұрыс шықты, мен жерде бір қате кетіп қалды болған, қараңдар, бер қараңдар. Міне мына жерде x-ның орнына, міне a деген мәнісі қойып, міне v деген мәнісі қойып қой жаңағы, көрді ме? Сол кезде жазған кезде мына x жазу керек, мына қара, мында x-ке керек жоқ. Өшіп тұрса қой, байқа, сол үшін. Әне болды. Қалған бәрі дұрыс. Міне дұрыс, жарайсың. Саған мен екіншісі. Міне көрдіңіз ғой, сыныптасыңыздың шығармайсыз. Дәл осы арқылы ұқты болу керек. Формуланы әрқашан есінен шығармау керек, та? Екіншісі еткені. Балалар, жазында міне синус тобында бір көрсеткіш бар, өте жақсы. Жазамаймын. Кім шығарып бұл екіншісі? Кел. Косинус тобы деді. Керемет. Келіңіз. Жақсы. Так. Cezary. Весь мир тупик стих, да? Весь мир тупик, душа. Сейчас душа.
bir degan narsa qo'yildi, yechib qo'yildi. Durust mu? Жарайсың, кітабында отырып. Міне синус туралы сәтін жүргізуге, міне сізді кім физикалық тәрбие бойынша сыныптар жауапкер, басшы, келin. Балдар кішке себеп жүргізуге, қазір бұдан есеп шығарып жалғастырамыз. Келin. Ал келin, бүгін не? Қандай себеп жүргізуге? Ал жаттығымыз бастайық онда. Мені қайтамыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ал бізде екінші жаттығу приседание, ал приседание. 1, 2, 5. Жаттығу аяқталды. Ал енді кәне, сен осы физикалық тәрбие бойынша басшы қай топты жақсы жұмыс істеді? Жарайды. Ал онда болса, кішкене сервистер бітті, өте жақсы болды. Үшіншісі, қараңдар, кітабыңызды қараңдар, үшіншісі шығарыңдар. Жазыңдар. Қане, үшіншісі шығаратын оқушы керек пе? Кім болды? Топпен ойласып жазыңдар, оқушылар. Түсіндірген бір-бірінен сұраңыздар. Дискуссия болды. Үшіншісі кішкене қиындау, ә? Кім шығарды? Кім шығарды? Кел! Ал, мұхит көрейін. Бұны космос тобы озаттарды жинаған екен бұл жерге. Сіздер әрекет етіңдер, өй! Пассив болмаңдар, әрекет етіңдер, сапта әрекет қатасыңдар. Оқушылар, қазірдегі 45 минут сабақ отырдыңыз, үйге барғаннан кейін сіздер кемінде 2-3 сағат отырып осының бәрін қайталауыңыз керек, түсініп алуыңыз керек. Білдіңдер ме? Математикада осы қаталау солай. Бір сабақ мектепте оқыса, 3 сағат үйде оқуыңыз керек. Сонда сіздер бәрін түсініп. Ашық. Дұрыс екен. Изеп шарт үшін. Üç-dört sap ketdi, durust. Sizgen durust. Aldına жақша шығып қойып, үлкен жақша. Ең дұрыс болды. Жақшаны жоқ. Вертикал сызық. Вертикал сызық. Тең. Аржығы. Не бар балалар? Мен мына жерге келдім, көрді ма? Изеп шығару процесіне мына жерге келдім. Ал енді үшінші бөлімі келіп жатырмыз көрдім. Бірінші нөті қойдың ба? Дұрыс. Азайтты. Міне мұны азайтып қойылады. Көрді ма? Формуланы азайтып. Әне, мұхит жарайсың. Мұхит дейсен кішкене қиындау, не? Өте жақсы. Дұрыс емес, дұрыс. Міне, оқушылар көрдіңдер ме? Осы айлық шығып кеседі, көрдіңдер ме? Жарайсың. Мұхит жарайсың. Саған жақсына қойымыз. Сіз интеллектуал жұмыстармен шұғылданып келеді өзі. Сыныпта. Сіз интеллектуал жұмыстар бойынша басшы келе алмайды. Сен қандай сұрағың бар деймін? Алалар. Алған кезде өз шығатын сандар. Осыған қоймайды. Бірінші топқа қазір не? 3 балл, екінші топ косинус 4 балл. Енді сіздер әрекет етіңдер. Сіздерде бар ма шығартылым? Үшінші, төртінші деп көрейік, жарайды, сонда. Қараңдар, төртінші деп қараңдар. Төртінші деп екен. Бұл ауыр есен, ә? Төртінші деп қараңдар, жарайсыңдар.
Kani? Uşak. Uşak öncesi. Kim? Oy. Kore, biz kadar müzik soğuk, bu müzik kuramı istiyoruz. Dursun, bir canlı dursun. Dur, kim? Kaçar. Söyle. Ben kalmayın, kimse de satın. Vallahi, izledim şansını geldi, kalan. Kalan canım, mine, bana kadar bize kaçı geldik yani, kalan. Dur. Mine, bana şöyle geldik, gördün mü? Bu şöyle geldik. Mine, bana hissetti. Bir şitabı olmadı, ben iki şitabı var. Gördün mü? Mine, durursun. Bizim demek ki 7 bilen olmadı, 7 azaltı x kvadrat, düz 5x oldu. 7'den 0'da 2'den oldu, tek. Ha, kalkanın uzun şarasını ediyor. Sündün mü? Bu tarafa bırakın sen. Şu an, son bir isim çıkıyor, he? Kim bu? Vermek, siz çıkmasan, siz bu halk yazdı mı ki? Hele, kim o? Ay, şerefsiz. Kilisesi, uşak, kilisesi tıkanınızda. Siz üstünü tıkanınızda. Siz üstünü tıkanınızda. Kosinüs integralden sinüs Şerefsiz. Niye? Otur. Şerefsiz. Orada. Sabah orada. Bu ne? Bizlerin bugün негізгі өткен тақырыбымыз не? Мақсатымыз. Анық интегралды көру, анық интегралды қасиеттерін үйрену, және анық интегралды есептеу процесі. Мен осы мақсатымызға жеттік пе? Жоқ па? Мен қазір сендерге Google формадан қазір сендерге кері байланыс үшін Google формадан неше сұрақ жіберемін, телефондан алыңдар, содан осы сабаққа бар қойыңдар, жарай ма? Түсіндіңдер ме? Түсінбедіңдер ме? Не қиыншылық болды? Қандай тілегіңіз бар? Басқа есеп шығару, басқа ма жоқ? Ұсынысыңыз бар ма? Солар жазады, жарай ма? Мен қазір сендерге сыныптың ұлбыты чатына қазір сол жіберейін сол. Жақсы қолдайды. Жақсы. Үйрену барысында мінекей негізгі теориялық материалды көрдіңдер, практикалық есептер шығардыңдар. Міне сыныптарыңыз өте жақсы, сіздер жақсы сабаққа жақсы қатыстыңыздар, өте жақсы. Міне бірінші орында міне косинус тұр. Қазір мен 5 қойменен қазір 6 тұр. Екінші орында міне синус тұр. Жарайсыңдар, мен сіздердің екінші орында. Ал енді үшінші орында тангенс деген топта жаман емес. Бұларда жақсы алдыға жүру бар. Сіздерге де